Қарағанды облысында бұйыл алғаш рет чип сұрыпты картоп өсірілді. 2026 жылы Алматы облысында Лейс чип сыйларын шығаратын зауыт іске қосу жоспарланған. Бүгінде компания жергілікті шикізат жеткізушілерін таңдау үшін Қазақстанның бірнеше ауыл шаруашылығы кәсіпорындарымен ынтымақтастықты бастап кетті. Солардың бірі Асакаров ауданы Ақпан ауылындағы Найдаровская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Найдаровская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі келесі жылы 25 жылдық мерейтойын атап өтеді. Ширек ғасырда шаруашылық үлкен даму жолынан өтті. Бүгінде ол 200-ден астам адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Дәнді, майлы мен бұршақ дақылдарын және картопты өсіруге маманданған. Олар картоппен 10 жыл бұрын айналыса бастады. Ол кезде алқаптар небәрі 70 гектар болатын, ал қазір 480 гектарға дейін кеңейген. Өндіріс 20 мың тоннаға дейін ұлғайды. Картоп сақтайтын үлкен қойма да бар. Келесі жылы тағы бір қойма салуды жоспарлап отыр. Кеңейтуден кейін шаруашылық 50 мың тоннаға дейін картоп өсіре алады. Қазір ол өз өнімдерімен елдің ішкі нарығын қамтып отыр. Ол алдағы уақытта Еуропаға шығуды көздейді. Биыл ауа райына байланысты егін жинау әдеттегіден кешірек, яғни тамыз айының соңында басталды. Жалпы 57 мың тоннаға жуық өнім жинау жоспарлануда. Бұл 35 мың тонна астық, 20 мың тонна картоп және 2 мың тонна зығыр. Шаруашылық директоры Павел Лущактың айтуынша, чипс сұрыпты картоп 80 гектар сынақ учаскесінде өсірілді. Егуге арналған арнайы сұрыпты компаниясында. Кәсіпорын чипстер өндіру үшін өсірілген картопты сатып алып қана қоймайды. Сонымен қатар заманауи егіншілік технологияларын енгізуге көмектеседі. Тәжірибелі мамандар отырғызудан бастап барлық кезеңдерді сүйемелдейді. Аружан Ерланқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.